Оқу үлгерімі үшін оқушыларға ақша төлеу. Мұндай батыл идеяны азаматтық бастамалардың жалпыұлттық конгресінде танымал қазақстандық кәсіпкер Марғұлан Сейсенбай ұсынды. Озат оқушыларды ақшамен ынталандыру арқылы өзге балаларға серпін беруге болады. Бизнесменнің айтуынша, елдегі білім беру жүйесі оқушыларды ойын жаңылыстырып жіберді. Я считаю, что к подушевому финансированию нужно. Мұғалімдер беделді болудан қалса, ал қазіргі уақытта екілік алу ол ұятсыз емес болған. Білім министрлігінің жаңашылдығы ешқандай нәтиже бермейді. Бұның барлығы оқушыларға дұрыс бағыт көрсетпегендіктен. Реал Хак алаңы азаматтық бастамалар конгресіне қоғам белсенділерінен бөлек үкімет емес ұйым өкілдері қатысты. Бұл алаң көптеген адамдарды айтуға қиын мәселелерін еркін жеткізіп талқылауға мүмкіндік берді. Ұйымдастырушылар мұндай атмосфераға саяси әзілді де қосып, алаңға тіпті ел назарына ерекше іліккен екі сиырды кіргізді. Бағдарлама соңында үкіметтік емес ұйымнан жеңімпаздар анықталып, ең көп дауыс жинаған үздік үштікке ақшалай сыйлық үйлестірілді. Нұрлан Сұлтанбек, Давран Абдиев, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.